Жыл үздіктер анықталды. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай бақ өкілдер арасында ұйымдастырылған конкурстың нәтижесі белгілі болды. Қаламының желі бар жандардың еңбегеленіп, оқ бойы оза шапқандар облыс әкімінің арнайы сияқсына ие болды. Жамбылдық журналистердің жүйрігі кім? Жансұлу Дүйсенәлінің бейнематериалында. Арқалаған алтын жеген жантақ бақ өкілдерінің еңбегеленді бүгін. Облыстық ішкі саясат басқармасы шежірелі ширек ғасырлы мерекеге орай ұйымдастырған конкурсының нәтижесі жария болды. Яғни тілшілер арасында тәуелсіздік тақырыбын тереңнен қозғаған кімдер? Азаттықты арқау еткен алымдылар несімен ерекшеленді? Облыс әкімі осы жағын ортаға салып, жамбылдық журналистерге жылы лебізін жеткізді. Жамбылдың 25 жылда жеткен жетістіктерін жіпке тізді. Елі дамыған елдің қатарына ену керек деп ол орындалды. Қазақстан 2030 стратегиясы мерзімінен бұрын орындалды. Қазақстан 2050 жаңа стратегиясы мен ұлт жоспары, 100 нақты қадам мен ұлт жоспары қабылданды. 30 дамыған елдің қатарына кіру керек деп қазір алдымызға үлкен мақсат қойып отырмыз. Мәңгілік елге аяқ басып міне келдік. Бұл дегеніміздің бәрі осы бүкіл Қазақстан болып, оның басшысы елбасымыз бар, бүкіл осы отырған өздеріңіз болып, үлкен тірлік, үлкен жұмыстың арқасында болып отырған жағдайлар. Конкурстың 8 аталымы бойынша үздік очерк Оралхан Дәуіт, үздік публицистикалық жарияланым Жаңабай Миллионов, Галина Выборовна, үздік талдамалық материал Тұрсынбек Сұлтанбек және Елена Ефимова, үздік ақпараттық хабарлама Жанғазы Ахмет және Михаил Тё, үздік фотосурет Виктор Барбаш, үздік телерепортаж Сәбит Әлдебай, Руслан Абдуалиев, Нұржан Мергенбай, үздік басылым аталымы бойынша Ақжол, Знамя труда, Арай газеттері марапатталды. Тәуелсіздік 25 жылдық қарсаңында, жаңа жыл мерекесі қарсаңында еңбегіміз еленіп, облыс әкімі, облыс басшылығының атынан марапатталып жатырмыз. Рахмет облыс басшылығына, барша журналистерді мерекесімен құттықтаймын. Еткен еңбек еленді. Облыс әкімінің дипломымен арнайы сыйақысын еленген ойы озық, қалама шұқыр жандар өңір басшысының сенімін ақтаймыз деп ағынан жарылды. Ал облыс әкімі өз кезегінде өңірдің өркендеуіне, аймақ дамуына ақпараттық қолдау көрсеткен журналистерге алғысын білдірді. Жансұлу Дүйсенәлі, Дулат Шықпанбетов, 77 News.